Максим, сонымен уақыт бөліп келгеніңізге рахмет, рахмет деп айта отыра, сонымен сұхбатымызды жалғастырайық. Енді талантты жастар көп деп отырмыз ғой, енді бірақ солардың таланттарын ашу керек, оларға белгілі бір құрал беру керек, көмектесу керек, қолдау көрсету керек. Осы ретте жастар жылы осындай бір жастарға ұсынылып отырған үлкен мүмкіндік сияқты, қалай ойлайсыз? Шында да бұл біз үшін, мысалы жастар үшін бұл жаңа әлеуметтік лифттерді ашылатын жылдардың бірі деп есептейміз. Жалпы қазіргі таңда біз өзіміз түсіндіруіміз керек, өзімізге түсіндіруіміз керек, бәрімізге белгілі керек, жалпы нәтиже ол іс-әрекеттен шығады. Мысалы кейбіреулер айтады, қазір бізде әлеуметтік мәселелер өте көп дейді, иә, бірақ та ол 90-шы жылдарынан бастап келе жатқан осындай мәселелер деп айтуға болады. Біз әлі оларды шешілмегендіктен қазір міне оларды шешу уақыт келді деп айтуға толық негізі бар. Жалпы кейбіреулер айтады, мысалы қазір міне ауыр бар, анау қарыз бар, ақша жоқ дейді, бірақ та ол да іс-әрекеттен шығады. Яғни ол Құдай берген мәселе емес, ол біз мысалы ауыр болғандықтан, ол спортзалға бармағандықтан, ол дұрыс тамақтану болмағандықтан деп осындай проблема. Дәл осылай бізде әлеуметтік мәселелеріміз бар, қазір оны шешуге уақыт келді деп ойдамын. Мысалы форумда елбасы өзі айтты, төрт бағыт бар, сол төрт бағыт бойынша біз жүруіміз керек деп ойдым. Енді Максим, сізге қарап отырмын, қанша қарасаң да жаңа көз тоймайды дейді ғой, мысалы соны сізге қатысты қолданғым келіп отыр, иә. Осы ретте жалпы жастарымыз бәрі осындай болса деген оймен айтып отырған дүние ғой бұл. Жалпы Қазақстанның жастары, иә, қандай болу керек сіздің ойыңызша? Білімді болу керек, парасатты болу керек. Жалпы қазір әлеуметтік желілер арқылы біз шетелдегі жастарымен тығыз байланыстамыз. Яғни олардың ең жақсылықтарды олардан да алуымыз керек, бірақ та жамандықтарды оларда қалсын деп осындай тілегіміз бар. Сондықтан қазір мысалы білім алуға барлық мүмкіндіктер бар бізде. Ол тек бекіткен болашақ бағдарламасы арқылы ғана емес, бізде мысалы қазір ашық университет болады деп тапсырма берілді үкіметке. Ашық университет арқылы, яғни ғаламтор арқылы біз сондай ауылда болсаң да, қаладан болсаң да, интернет болсаң сенде сол Open University арқылы сен білімді алуға мүмкіндік болады. Яғни мүмкіндіктер өте көп, соны ең бастысы пайдалану керек. Енді мысалы өзіңіздің тәжірибеңізге осы ретте тоқталып өтсек, жаңа болашақ бағдарламасы дедіңіз, көп жас ол шыны керек шетелге баруға ұмтылады, иә, енді білім алуға ма, кім біледі, мүмкін көргісі келеді әлемді осы болашақ бағдарламасы арқылы. Бірақ сіздің де оқығаныңызды білеміз, Ресейдің Омбы қаласында білім алдыңыз, оның ішінде болашақ бағдарламасы арқылы емес, иә. Ендеше білім алудың да жолдары көп деген сөз ғой. Осы ретте біздің бір қателігіміз, біздің жастардың бір қателігі көбіне сол болашақ бағдарламасымен шектеліп қалғандығымыз. Одан басқа жол сияқты жоқ сияқты көрінеді. Өйткені бір жыл салмасақ, екінші жыл, үшінші жыл, әйтеуір соның табалдырығын тоздырып жылдар бір күндердің бір күнінде кетерміз, иә, бірақ басқа жолы да бар сияқты. Соны мысалы өзіңіз қандай жолмен барып оқып көрдіңіз? Мен өзім түстім. Қазіргі таңда Ресейдің Омбы қаласында ғана 6000-нан астам студенттер тұрады, Қазақстаннан шыққан. Жалпы мүмкіндіктер шында да өте көп. Мысалы халықаралық қорларының, халықаралық ұйымдарының бөлек гранттары да бар, болашақ арқылы түсуге болады. Жалпы мысалы Ресейде, Мәскеуде, Санкт-Петерборда оқитын жастарымыз өте көп, олар да өздері түскен жастар. Өздері түскен болғанда сол университеттің жаңағы грант, өздері университеттер, өздері гранттар бөлінеді, соларды біз ресейліктермен бірге бір деңгейінде біз соған түсуге мүмкіндігіміз бар. Бірақ та оларды да қайта оралу деген мәселесі бар, сол туралы да ойлауымыз керек. Яғни мысалы Қазақстан студенттерінің қауымдастығы құруымыз керек па, әлде басқа механизмдерді табуымыз керек? Ең басты мәселе ол жұмыспен қамту. Яғни олар шетелде жақсы білім алып, енді қайта елге келіп жұмыс табу керек қой, иә. Сондықтан сол әлеуметтік лифттер туралы айтса, ол жұмыспен қамту тағы бір бағыт.
яғни шетелден келген жастарымызға міндетті түрде жұмысты табуымыз керек деп ойлаймын. Енді осы ретте жастардың арманын білсек, жалпы жастардың мәселесін, проблемасын білсек, өйткені енді сіздер белсенді жас болғандықтан әлеуметтік желіні көп қолданасыздар, жалпы үкімет пен билік пен осы жастардың арасындағы көп іспетті қабылдаймын өз басым сіздерді. Сондықтан мүмкін Максим осы мәселені жеткізе барыш, көргенде айта жүрш дейтін бір ұсыныстар, пікірлер болған шығар. Осындай да болды. Жалпы қазір әлеуметтік желілер арқылы шында да үкімет жалпы билік пен халық арасындағы алтын көпір сөзсіз ол әлеуметтік желілер. Яғни қазір министрліктерде президент әкімшілігінде жұмыс істейтін азаматтарымыз, ағаларымыз олар да әлеуметтік желілерде тұрады. Оларға да жеке поштаңызға мүмкін әлеуметтік мәселелер туралы осындай хаттар түседі деп ойдамын. Маған да түседі. Жалпы қазір ең басты мәселелер сөзсіз ол әлеуметтік мәселелер деуге болады. Сол елбасы өзі де сол туралы айтты. Жұмыспен қамту, білім беру саласын сапасы, содан кейін жалпы отбасын құру жағдайы туралы, жалпы әлеуметтік жағдайын туралы. Көбіне қазақстандық жастар толғандыратын мәселелердің бірі сонда. Сөзсіз. Енді қалай жалпы шешіліп келе ме, шешіле ме, өзіңіз не ойлайсыз жалпы осы бағытта? Сөзсіз шешіледі. Яғни бұрын мысалы 10 жыл бұрын осындай мәселелерді, нақты мәселелерді шешуге жолдары аз болды деп айтуға болады. Себебі қалай сен хат жазасың ба, әлде қоғамдық қабылдауына келесің ба өзіңді, иә. Бірақ ал қазір сен жай осы хатты жіберіп мемлекеттік органдар міндетті түрде оны қарастырады, саған да жауап береді. Жауапсыз қалмайды. Иә. Рахмет. Ендеше өкінішке орай, Максим, біздің уақытымыз шектеулі, сондықтан енді оны да ұстануға тура келеді. Бірақ істеріңізге сәттілік тілеймін. Не болса да жастар жылының қорытындысын шығарып, әлі де осы студияда енді талай кездесерміз деген ойдамын. Рахмет сізге келгеніңізге. Құрметті көрермен, естеріңізге салайық, Қазақстан Халқы Ассамблеясы Жаңғыру жолы жастар қозғалысының төрағасы Максим Спаткай студиямызға келіп, тұшымды оймен бөлісті. Әзірге айтарымыз осы, келесі жүздескенше күн жақсы.